Иә, құрметті мені тыңдаған жамағат, бұл жаңағы Алланың негізгі жоспарындағы нәрсе. Адам баласы басынан әу баста бір ақ дінде болған. Кейіннен елшілер келе бастағаннан кейін, кітаптар түсе бастағанда, соған қызғаныштан әрқайсысы бөліп жырып ойнап екен істеп, міне қазіргі заманда осыншама бөлшекке жаңағы иудейлер 71 дейді, жаңағындай христиандар 72 дейді, мұсылмандар 73 дейді, ағымға бөлініп, қыран кескі жаңағындай болып жатыр. Оның ішінде Қазақстанда осы ерекше дамып отыр. Қазақтың әлақандай қазақтың жаңағындай бөлшектенуіне, оның есуіне үлкен зор себеп болып отыр. Президентіміз соған алаңдайды, оны көтерді, алаңдауға дұрыс та. Өйткені көзімен көріп отыр. Ендігі жерде түсінер-ау деген әңгіме әрине бәленбай мың ғасырларда түсінбеген адамзат оны 2 күнде 25 жылдың ішінде түсіне ма? Сондықтан дағы енді уақыт бітті. Енді тек бірігу керек. Жаңағы Алланың 2 діннің басын қосамыз дегеннің өзіндегі жоспарында сол жатыр. Бұл жерде жаңағындай көптеген жаңағындай қайталап айтам, жаңағы мысалы үшін тоқберген деген цифроманиямен шұғылданады, нумерологиямен шұғылданатындар бар. Сосын жерде жаңағындай әлгі фантазия құрумен шұғылданып кеткендер бар, қиял ғажайып ертегі кіріп толып жатқан жаңағындай секталарға бөлінген деген бар. Оның барлығы шындығында солай. Түптің түбінде соның барлығы бірігу үшін жойылу керек. Жойылғанда қалай? Оны жойып жіберу емес, олар бірлікке келу керек дағы Алланың елшісінің маңайында топтасу керек. Өйткені Алланың елшісінің қолында ақиқат тұр. Неге ол менің бір кереметтігімнен емес, ол Алла ақиқат. Сондықтан дағы қандай топтар келсе де, қандай көшбасшылармен еріп келсе де, мен оларды кеуделене итермеймін. Өйткені ол менің күнәм болып кетеді да. Ал бірақ жаңағындай егер де өздері қаласа, жаңағы әрқайсысына жеке-жеке өздеріне ғана түсіндіріп, сосын жаңағы ақырын өздеріне ғана өздерінің қателіктерін жойғызып, түптің түбінде жаңағы бір тудың астына бірігу, ол жаңағындай 2 діннің басы қосылып, Қазақстан жерінде ислам мен христиан дінінің басы қосылуы мәселе. Үлкен жұмыс. Бұл енді ұзақ уақытқа созылған жұмыс. Бір адамның ғасырымен, несіменен, ғұмырымен, не болмайтын болса, басқандай неменен шешілетін нәрсе емес. Бірақ та алғашқы кірпішін, алғашқы туын туы ол қазақ халқына, оның ішінде жаңағындай елшілікке тағайған маған бұйырып тұр. Оны қызғаныңдар мейлі, қызғанбаңдар мейлі, айтыңдар мейлі, айтпаңдар мейлі. Ол солай, өйткені Алланың қалауы, оған ешкімнің дауы бола алмайды. Сосын жерде ешқандай дәлел іздемеңдер. Өйткені дәлел бар, неге жоқ дәлел бар. Бірақ та сол дәлелді сұрасаңдар, сол дәлел келген күні сол сұраған адам жоқ болады. Неге десеңіздер, иудейлер кезінде Құдайды да айтқан, Құдайды да көрсетші, сен бізге керемет елші болатын болсаң деп. Сол қалаған сәттерінде олар жойылып отырған. Ол да болады әлі араларында. Қалағандарың сол болса, ол да болады. Бірақ та ештеңенің кереметтің керегі жоқ. Кереметтің бәрі Алланың сөзінде, кереметтің бәрі Алланың рухында, кереметтің бәрі Алланың нұрында. Соны көрем деген адам, ол жаңағы негізі керемет іздемеу керек, кереметті өздерің жасау керек. Қалай дейсіздер ғой? Өйткені Аллаға мойын ұсынып, оның сөзін, оның аруағын, оның нұрын мойындасаңдар, өздеріңді сол керемет істейтін боласыңдар. Міне қазіргі таңда тұрған бірінші мәселе сонда болып тұр. Ендігі жерде мысалы үшін жаңағы президентіміздің негізі басшылық, билік дейді ғой, биліктің кейбір несі дұрыс. Әрине олар жаңағы ыдыс-аяқ мәгізіне кіріп кеткен піл секілді жұмыс істеп жатыр. Бірақ та дегенмен де тіпті негізінде жаңағыдай халықтың қамы деп ойлауға болады. Бірақ Алланың ісінде олардың да аса көп араласқандары дұрыс емес. Егер де мысалы үшін Алла назар аудармаса, әрине Құдайдан сұрап нетуге болар еді. Бірақ Алла орталарыңа елші шығарып, өздеріңе рахымын төгіп тұрған кезде тәкаппарланбай, қырсықпай, жаңағындай бастарыңа қайғы қасіретті жақындатпай, былайша айтқанда
елшінің маңайына топтасу керек. Қаласаңдар да, қаламасаңдар да, ол менмін, иә, ашық айтам сендерге. Сондықтан дағы менің сендерге айтатыным, Құдайдан мен сендердің білмейтін көп нәрселеріңді білемін. Мен білем деп айтып тағы айыптамаңдар. Өйткені жаңағы Сократ мне друг, но истина дороже дейді ғой. Сондықтан дағы мен өзімнің білген нәрсемді, жаңағы Алланың білдірген нәрсесін ғана айтамын. Және де ол жолда мен ешкімді не туыстығына, не оның байлығына, ешнесіне қарайтын жағдайым жоқ. Мен де шыбын жанымды сол Алланың алдында құрбандыққа салып, тәніммен, жанымменен соған беріліп отырған адаммын. Мен былайша айтқанда қарап отырсаңыздар, сенімде мен Ибрагим деп есептеңіздер. Ибрагимнің сенімінде мен отырмын. Рухта мені Иса пайғамбардың кейпінде көріңдер. Өйткені мен рухтың мәселесінің барлығын сендерге ашып айқындап беріп отырмын. Сосын үшінші мәселе сөзді түсінуде Мұхаммед пайғамбардың бейнесінде көре аласыңдар. Өйткені мен жаңағы Құранның барлық Библияның төрт кітаптың түгелімен жаңағы негізіменен түсініктерін сендерге айқындап, растап беруге міндетім. Өз тарапымнан бір сөз менен жоқ, менен сөз күтпеңіздер. Керемет болса, ол енді сендердің пиғылдарыңа қарай көрсетілетін шығар. Ол кереметтің де иесі Алла. Мен отырған, мен көріп отырсыңдар өздерің мені. Сендерден еш жерім артық емес, мүмкін даже кем шығар. Өйткені 25 жыл бойы тек қана осы жаңағындай ақиқат іздеумен жүрдім дағы, мына өмірдің, материал жағдайдың көп нәрсесінде кейіндеу қалып қойып отырмын. Мысалы үшін, мен егерде жаңағындай не болатын болсам, осы видеоның өзін дұрыстап, әр жерін кесіп, пішіп, монтаждап, бүйтіп істейтін жағдайым бар еді. Не болмаса біреу жалдасам да. Енді оның бәріне мүмкіншілік жоқ. Гламурный уағызшылардың соңында жүр барлығы. Олар жаңағы айды көкті әбешет етіп, сонымен жүр. Мысалы үшін, ешбір уағызшы айтпау керек. Мені ғана тыңдаңдар, басқаны тыңдамаңдар дейді. Я болмайтын болса, әркімнің ұстаздардың өзінің негізгі міндеті проводник сиқылды, мені бергендерді шақырып, ана жақта ақиқат, Аллаға әрі қарай жүре беріңдер, жол анау деп жолын көрсетіп жіберу керек болды. Аллаға ешкім жете алмайды. Ол Аллаға жаңағындай жеткендіктеріңіз сол, жаңағы Алланың елшісіне кеп тіркелсеңдер, сол сендерге жетіп жатыр. Мен Алланың алдында оны куәлік етем, және де өзім есебім өзімде оны беремін. Бірақ та жаңағындай адамға ешкі сырын Алла ашпайды, ешкімге құпиясын. Бірақ та адамның ішінен өзінің елшісін тағайындайды, сол арқылы адамды затқа жеткізеді. Ол жаңағындай атам заманнан келе жатқан қағида, онан ешқандай өзгеріс таба алмайсыңдар. Жаңағы елшілердің ішінен жол іздемей ақ қойыңдар. Мен анау Мұсаға ғана бағынғам, мен анау Исаға, мен Мұхаммедті ғана мойындаймын деп. Жоқ, қай заманның елшісі болса, соған бағынасыңдар. Бағынбасаң тағы өзің біл, онан кейін жаңағы түкке тұрғысыз болып жойыласыңдар. Бүкіл жаңағындай сендердің істеген бұған дейінгі 40 жыл құлшылықтарың, намаздарыңды бәлсінбеңдер, өйткені оның барлығы жойылып кетеді. Жаңағы бір нәрсемен ғана. Сондықтан дағы жаңағы құрбаналы ұқсап, менің аяғын сүйіп, қолын сүйіп, оның бәрін керек жоқ. Ол жаңағы елдің бәрін жинап алып, ал енді мен сендерді жеткізем, бүйтем деп. Жоқ. Біздің міндеті, құрбаналының, мысалы үшін сопылардың міндеті адамның баласын, өзіне келген адамның баласын аруаққа жалғап жіберу. Ар жағында өзі ол адамды аруағын жүрегіне қондырып берсе, ол адамды аруақ өзі әрі қарай әкетеді, баратын жерінде шейін түгел. Мәселе адамдардың ниетін оятуда, жүрегіндегі жаңа шырағын тұтатып жіберуде, ар жағында өзі ілініп әкете береді. Нұр үстіне нұр деген білесіздер ғой. Сондықтан дағы бұл жерде ешкім Құдайдың орнында жүрем, мен кереметпін, мен сендер жаңағы себепкермін деп нетпеңдер. Алла себепкерді іздеп отырған жоқ. Сондықтан дағы бұл жерде әркімнің міндетін енді мен түсіндірсем, жаңағы ғұламамыз дегендердің барлығы осы мұсылмандар қауымының басшылары да барлығы, негізі олардың бәрі шындыққа келсе
жиналып барлығы келсінші маған өзі. Не мені шақырсын, мен барайын сақалды басым менен. Бірақ та сол жерде мен оларға сұрақ қоямын, соған жауап бермесе өздерің көресіңдер кім екенін. Менің оларға қоятын 1001 сұрағым бар, бірақ олар біреуіне де жауап бере алмайды. Оны етпей ақ қойсын, мен оны айтатын себебім бар. Өйткені егер де мен Алланың елшісімін десем, оны тегін айтып отырған жоқпын. Егер де мен Алланың елшісімін десем, олардан жаңағындай Алланың маған білдіргені әлдеқайсы көпшілік екені ол болса да белгілі. Сондықтан дағы жаңағындай мен сіздерге айтайын, жаңағы 73 ағым десек, соның әрқайсысында бір шындық ақиқат бар. Оны жоққа шығару болмайды. Бірақ та 99 қателіктері бар. Сол 99 қателіктерін бәрін алып тастап, әрқайсының бір ақиқатын басын қосса, сол ақиқат толықтанады. Сонда бәрі бірігіп, бір ауыздан бір Құдайға ғана құлшылық жасап, бір жамағат болады. Енді олай болатын болса, бозторғай қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман болады деген сол. Олай болатын болса, жаңағы біз өте алдыңғы мемлекеттердің бірі боламыз. Біздің тіліміз де, дініміз де, біздің жаңағындай діліміз де түгелі алдыңғы қатарлы елдердің қатарына қосады. Өйткені біз соларға үлгі боламыз. Сондықтан дағы келесі заманның ұрпақтарының қарғысына қалып қоймаңдар. Ай, сол кездегі замандар осы біздің бәкеңе қарсы шығып, шіркін-ай, сол кезде біздің болмағанымыз ай деп өмір бойы қалған ғұмырларыңа қарғыс алып кетіп жүрмеңдер.